Британияға Евро туннелімен баратын жолаушы және жүк пойыздарының, автомобильдерінің жүрісі тежеліп отыр. Өйткені француздың Кале портына жиналған мыңдаған мигрант қайтсе де бұл көліктерге мініп, Англияға өтуге 3 күннен бері әрекет жасап жатыр. Осы айдың өзінде вагондардың үстіне шығып, шекара аспап болған 10 шақты босқын мерт болды. Сондықтан полицейлер өлім-жітімге жол бермеу үшін мигранттарды туннелге жақындатпай отыр. Айта кетсек, батыс Еуропаға ағылып жатқандардың көбі Африка мен таяу шығыс елдеріндегі қуғын-сүргіннен, кедейшіліктен, соғыстан қашқан босқындар.